Қатерлендер бүгін тағы екі науқастың өмірін жалмады. Шымкент қаласында 52 жастағы азамат дерттен көз жұмса, Маңғыстау облысында коронавирустан әскери қызметкер қайтыс болды. Марқұм болған екі азамат та осыдан небәрі 4 күн бұрын ауруханаға жатқызылған. Маңғыстаулық 40 жастағы азамат бір апта бойына ыстығы көтеріліп ауырған. Дәрігерлер екінші қайтара зертханалық сынама алғанда барып, оның індет жұқтырғаны белгілі болды. Әскери қызметкер Ақтау қаласын дезинфекциялау жұмыстарына қатысқан екен. Марқұмның артында 5 баласы қалды. Әскери қызметкер Мұнайлы ауданының тұрғыны 24 сәуірде бүгін қайтыс болды. Бұл жаңа Мұнайлы ауданында Батыр деген ауылдың да тұратын қызметкеріміз. Оның отбасы бүгінгі күнде қазіргі таңда 5 баласы мен әйелі барлығы обследовательдік бізде госпитальге жатқызылып, қазір олардан анализдер алынып жатыр. Ал Шымкент қаласында коронавирус індеті жайылғалы осы дерттен 4-ші адам көз жұмды. Дәрігерлердің айтуынша, науқастың дерттің дендеп кетуіне өзге аурулар да себеп болған. Жүрек ауруы мен қан қысымынан бөлек 52 жастағы азамат қант диабетіне және семіздікке шалдыққан. Осы сырқаттардың салдарынан өкпесі қабынған. Көптен бері төсек тартып жатқан науқас соңғы 1,5 ай бойы үйінен ешқайда шықпапты. Сондықтан да оның жұқпалы сырқатты қайдан жұқтырғаны белгісіз болып отыр. Індетке байланысты карантинге де ілікпеген. Эпидемиологтар Дымкәс азамат коронавирус инфекциясын үйіне көңіл сұрап келушілердің бірінен жұқтырып алуы мүмкін деген жорамал айтуда. Ем-дома қарамай, острый почечный недостаточность дейді, жаңағы бүйрек ауруының, жаңағы бүйректің тоқтауы және ары қарай уже өкпе мен жүректің тоқтауына әкеліп, соның өлім жағдайы болды. Толығымен біздің жұмыстардың бәрі басталды, үйіндегі оқшаулау жұмыстарын бәрі жүргіздік. И толығымен ол ошақ толығымен обработка жүргізіліп бітті. Сондай ақ бүгін Шымкентте вирус жұқтырған науқастар қатарына тағы 6 адам қосылды. Оның 5-і Шымкент қаласының тұрғыны, ең кішісі 4 жасар бала. Ал 6-шы науқас Түркістан облысы Сайрам ауданының тұрғыны. Осылайша Шымкент қаласында індетке шалдыққандар саны 139-ға жетті. Ғани Қалмаханов, Аягөз Оралбайқызы, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.